Қане жиналамыз. Сендер жыл бойы Тараз клубының скауттарының бақылауында болдыңдар. Бүгінгі матч соның соңғы нүктесін қояды. Жақсы ойнаған бір ойыншы ФК-мен, яғни дубльмен келісім шартқа тұрады. Ал қазір екіге бөлініп матч өткіземіз. Қане, бастаймыз. Менің естуімше іріктеуден арман өтеді сияқты. Иә, арман өтеді. Өйткені жыл бойы үздік спортшылардың қатарына көрініп келді. Менің немеремше. Сіздің немереңіз агенттердің қойып отырған спорт талаптарына сай ойын көрсетіп отыр. Жігіттер, менің ойымша Арманның іріктеуден өткенін тойлай берсек болатын сияқты. Жоқ, жігіттер, әлі шешілген жоқ қой. Ал мүмкін Әнуар өтетін шығар. Менің ойымша немерем Әнуар шебер бапкердің қол астында дайындалса, жақсы ойын көрсетеді деп сенемін. Бұл аба алғанын дубльге өткен соң аласың. Әрине, жақсы бапкердің шәкірттері де жақсы болуға тиіс қой. Ал жігіттер, біздің клубтан дубльге іріктеуден Әнуар өтті. Құттықтасаңдар болады. Арман, тоқта. Мен сені жақсы түсініп тұрмын. Бірақ бұл солардың шешімі. Мен әділдік жағындамын, Арман. Әділдігі осы болса, онда маған футболдың түкке де керек жоқ. Таразда тағы да оқ атылды. Дүкендердің бірінде ұрлық болды. Жасөспірімдер арасындағы төбелеске қатысқандардың бәрін ер бесеудің тек біреуі күдікті ретінде сотқа тартылып жатыр. Менің балам кінәлі емес. Жіберіңдер баламды. Ешқандай дәлелдеріңіз жоқ қой сіздердің. Жоқ, жіберіңдер. Сенбеймін мен. Сенбеймін. Жіберіңдер баламды. Жіберіңдер. Абамыз, қалғанын дубльге өткен соң аласың. Жоқ, мен мұны алмаймын. Өйткен талант ешқандай параға сатылмайды. Өтінемін, кабинет босатыңыз. Дубльге іріктеуден Арман өтті. Құттықтасаңдар болады. Міне, Қазақстан құрамасының кезекті шабуылы Доппен Бауыржан Исламхан. Шабуылдың әрмен қарай өрбуін ойластыруда. Пас Доппен Арман Жәнібек. Бір қорғаушыдан өтті. Қақпаға қарай соққы. Және гол! Қазақстан Исландия есеп 2-0. Кеше ғана Тараздың қосалқы құрамында жасында жарқылдап жүрген Арман осылайша ел намысын қорғауды. Жарайсың, бәрекелді!